Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Есен сауымсыздар, құрметті көрермендер. Ақпараттық танымды қайырлы таң сазды бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Бүгін сейсенбі, мамырдың 5-і. Ертегін ойлаған бесігін бүгіннен түйттемекші, еліміздің білім беру жүйесінің ұстаздары жаңа буын өкілдерінің жан жақты тәрбиеленуіне күш салуда. Бұл орайда Алматыдағы нөмірі 198-ші мектеп ұжымыда ұлы жеңістің 70 жылдығына орай соғыс және тыл ардагерлеріне құрмет көрсетіп, концерттық бағдарлама ұйымдастырды. Мақсат – жарқын болашақ пен бейбіт өмір сыйлаған бабалар ерлігін ұмытпау. Бүгін мектебімізде ұлы отан соғысының 70 жылдығына орай ардагерлер тыл да жұмыс жасаған еңбек ардагерлері шақырылды. Негізгі шараны өткізудегі мақсатымыз қазіргі жас ұрпақтың бойына алдыңғы аға буын ардагерлеріміздің отан сүйгіштік, еңбекқорлық, ынтымақтастық қасиеттерін бойына сіңіру. Сол кісілердің ерліктерін балаларға үлгі етіп, сол кісілерге тағзым жасау. Өмір бізді ертесе етті, еңбекке үйретті, үйімшіл болуға, отанды қорғау жолында өзгеше рух жігер селады деп бөлсет, аталмыш шараға қатысқан соғыс ардагері. Біз негізі соғыс балалары деп аталған болатынбыз. Өйткені біздің әке-шешелеріміз, ата-бабаларымыз, қыздарымыз көбі соғысқа қатысты, соғысқа кетті. Ал енді біз болсақ, солардың орнын басып, ауылдағы аналарымызбен бірге, қарттарымызбен бірге жұмыс атқаруға тура келді. Соғыс үшін деп, жеңіс үшін деп үлкен жұмыс атқардық. Әрине балашақта жасаған жұмыс өмір бойы ойда қалады екен. Зәуре Шапай балалықпен қоштасып ерте есеуге тура келгенін айтады. Ел тарихын, ел батырларын мәңгі есте сақтап, ұрпақтан ұрпаққа аманат ету бүгінгі ұрпақ парызы. Сондықтан біздің тегіміздің қайдан келгенін, біздің түгел тарихымызды қазақ елі қайдан келген, қазақ тайпасы қайдан келген, бәрін қазір сендер тарихтан білулерің керек. Тарих білмей сендер патриот бола алмайсыңдар, отанды қорғай алмайсыңдар. Біздің мына Ұлан Байқа жерімізді қанша батырлар қорғады. 550 жыл деген ол, 550 жыл деген ол ғасыр. Ғасыр, 5 ғасыр, 6 ғасыр біздің ата-бабаларымыз осы жер үшін жанын пида қылды. Сондықтан жерді қорғаңдар, елді қорғаңдар, отанды қорғаңдар, білім алыңдар, патриот болыңдар, тілді қадірлеңдер. Соғыс жылдары небәрі 7-8 жаста болған Зәуре Шапай таңғы 6-да тұрып анасына пима жасауға комбинатта көмектескен. Жаз бойы малдың тезегін теріп, қыста мектеп үшін жылтып, сабақ оқығанын еске алады. Халық басына төнген ауыр күннің енді қайталанбауын Алладан сұрап алақан жаяды. Қайырлы таң, қазақ елі! Ал енді 5 мамырдың маңызды мәдени оқиғаларына көз жүгіртсек. Қуаныш 1995 жылы 5 мамырда Жамбыл облысы Жуалы ауданының Мыңбұлақ ауылында Кеңес одағының батыры жазушы Бауыржан Момышұлының мұражайы ашылыпты. Ал 2006 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында академик Ахмет Жұбановтың 100 жылдығына орай ғұлама ғалымның Құрманғазы атты еңбегінің таныстырылымы өткен екен. Ал 2009 жылы елордалық жастар сарайында көлеңке деп аталатын Астанада түсірілген жаңа фильмнің премьерасы өтті. Криминалдық драма тағдыр тәлкегімен түрлі жолмен кеткен екі достың өмірі жайлы баяндайды. Жарқырап жайнап көкте мезгілі келген кезде қыз келіншектерде киім үлгілерін қызыл, сары, жасыл түстерге ауыстырып, бой жазып құлпыра бастайды. Отандық киім дизайнері Ғалия Медеудің киім үлгілерде табиғаттың түстеріне жақын. Оның ойынша адам көркіш берек. Сондықтан да дизайнер әр адамның өмірінің мәні де сәні де болуы оның үстіне киген киіміне байланысты дейді. Жасыратыны жоқ, өмір болған соң адамдар қара, қоңыр, сұр түстерге жақын болады. Оның өз тиімділігі бар шығар. Алайда сонау сан ғасырлар бұрын қалыптасқан ұлттық киім үлгілерін мысалға алатын болсақ, қазақ халқы қыздарына түрлі түсті матадан тігілген киім үлгілерін кигізген емес пе?
Расы сол шығыс стиліндегі киімдердің барлығы түрлі түсті болып келеді. Әрі ол түстер кімге де болса жарасады. Жақында отандық дизайнер Ғалия Медеу Алматыда өткен бейнелі өнері индустриясы 7-ші халықаралық көркем сурет және дизайнерлік жұмыстар көрмесіне қатысты. Ал бұл көрменің өзгешелігі оның жанрларымен, шығармашылық стильдерінің әр алуандығымен, хас шеберлердің қолөнер жұмыстарының жоғары сапада болуымен, өзіндік орындалу шеберлігімен және төл тумалығымен ерекшеленеді. Бұл көрмеде отандық дизайнерлер туындыларының басқалардан шоқтығы әлде қайда биік болғанын да айтпай өтуге болмайды. Отандық безендірушінің киім үлгілері жөнінде сөз қозғасақ, Ғалия бала кезінен дизайнер өнеріне жақын болған. Менің білуімше, ол тігін өнеріне 6 жасынан қызығушылық танытқан. Ал бүгінгі таңда оның киім үлгілері шын мәнісінде көпшілік адамдардың көңілінен шығып жүр. Тіпті соңғы кезде дизайнердің еңбегі шетел азаматтарының қызығушылығын тудыруда. Жыл сайын дәстүрлі жобаға қатысушы шеберлермен қоса шығармашылық сала өкілдері сондай-ақ бұған ынталы ұжымдар саны да артып келеді. Соған байланысты киім дизайнерлер жобасының бағыттары мен тақырыбы да кеңейе түсуде. Соның бір айғағы, мәселен, Ғалия Медеудің киім үлгілеріне бір қарағанда оның құды бір ұлттық нақышта жасалған екен деп те қаласың. Алайда менің халыққа дизайнер ретінде ұсынған киім үлгілерінің ұлттық нақышта тігілген деп баса айта алмаймын. Бірақ әрбір жұмысымның сәтті ойдағыдай шығу үшін мен бар жанымды салып тігемін. Жасыратыны жоқ, киім топтамаларының кейбіреулерінде қазақтың қолмен кестелу тігісін өз қолмен тігемін. Тағы бір атап өтетін жайт, менің қолымнан шыққан киім үлгілерінің маталары сапалы. Мен үшін бұл басты нәрсе. Потом я использую много вышивки. Киімнің сапалы әрі қолайлы болуы әр адам үшін басты қажеттіліктердің бірі десе болады. Бүгінде жас дизайнердің топтамасы шетелдіктердің де қызығушылығын тудырып отыр. Көрме барысында оның киім үлгілері шетелдіктердің оң бағасын алып жатады. Өйткені Ғалияның киім үлгілерінде қазақ қызының қолынан шыққан екендігі көрініп тұрады. Яғни қазақтың ұлттық нақыштағы бір сипатын байқайсың. Тіпті Болгар елінің азаматтары оның қолымен кестелеу тігісінің ерекшелігін атап өткен еді. Ең бастысы тұтынушылардың ойынан шығады. Жайма шуақ жаз мезгілінде көгілдір, жасыл, қою қызыл және қоңыр түсті көйлектер сәнге айналады дейді дизайнер. Сендердің бұл пікірмен де келісуге болар. Дегенмен жаз айларын көтеріңкі көңіл күймен өткізу үшін кім-кімнің де киімнің сәнді болуымен қатар оның жүріп тұруға ыңғайлы болуына баса назар аударғаны еш артық етпейді. Гүлмира, білесі, менің байқауымша, кейінгі жылдар Алматы қаласында қолөнер шеберлерінің көрмесі жиі ұйымдастырылатын болыпты. Иә, дұрыс айтасың, қазіргі кезде Орта Азияның атақты қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкесін көру үшін Ташкентке не Самарқандқа барудың еш қажеті жоқ. Орта Азия шеберлерінің қолөнер бұйымдарын өзіміздің Алматыда өтетін түрлі халықаралық жәрмеңкеден көріп, тамашалауға әбден болады. Иә, оныңыз дұрыс, бірақ дегенмен Қазақстанның да қолөнер шеберлері де кемде кем емес. Әр үйден қазақтың өзінің несі шығып тұрсын деп, бұрында дос жігіттер өздері солай сөз салып жүрген. Содан сондайға арнайы 3-4 нәрсе жасадында, соның біреуін өзіне қалды. Серікқали Ғинаятов кезінде Орал педагогикалық институтының көркем сурет графика факультетін бітірген. Мамандығы бойынша біраз жыл мектепте істепті. Қазір жұмыссыз, бірақ қол қусырып отырмай, жанына жақын сүйікті ісімен айналысады. Ағаштан түрлі кәдесыйлар мен сандық және ас су құюға арналған ыдыстар жасайды. Өзім жаныма жақын негізі қазақи бұйымдар. Қазақи бұйымдар жаңа астауда деп қой. Астауда мен көптен өзім батылым бармай жүреді. Өзімнің қазіргі заман бойынша дизайны мен бөзгілерден бөлектеу болып солай жасап жатырмын қазір. Ағаш шонуды алғаш рет әкемнен үйрендім дейді ұста. Кейін қызығушылығы артып, қолына түскен кез келген ағаш кесіндісі мына секілді аңғыс пен ыдыс аяққа айналатын болған. Шебердің пікірінше, ас құйып шуға арналған ыдыстар қарағаштан жасалғаны дұрыс. Өйткені қарағаштың бойынан бөлінетін бактериялар адам ағзасына өте пайдалы, ал кейбір ағаштар керісінше зиянды уларын бөледі. Сондықтан қарағайдан жасалған ыдыстар шұбат, қымыз секілді салқын сусындарға ғана жарайды екен. Қазақтың ағаштан ойып жасаған өнер негізінен алғанда өте көп болған бұрын. Әдейі мынау кенжебек жаңағы ұстаның істегені, мынау жаңағы бәленбай жердегі бәленкісінің ұстаның жасаған деген дүниелер қазір жоқ. Болса да бір біз білмейтін болармыз. Қазір заманда, қазіргі осы өзіміздің уақытта
қазақтың өнеріне талпынып жатқан, ой, осыны өзім тіпті сатпасам да осыны істейін деп жатқан жігіттер аз. Жасыратыны жоқ, көз майымды тауысып жасаған дүниелерімнің табыса келгенінде қалаймын дейді Серікқали. Дегенмен ұсталықта адамға туа бітті даритын өнер, сондықтан сүйікті кәсібінен ажырау ойында жоқ. Ол істе шебер өзінің отбасы мүшелерін ең жақын көмекшілері санайды. Менің әкем жасаған заттары көбінесе халыққа да өзімізге де ұнайды. Оны келіп алып жатады, кейде кәдесі ретінде беріп жатамыз. Мен өзім осы дизайнер болғым келеді, сол бағытта әртүрлі киімнің үлгілерін және мультфильм кейіпкерлерін де саламын. Шебердің қолы қашанда ортақ, сондықтан сәтті шыққан әрбір бұйымның кәдеге жарайтыны анық. Болашақта шағын цех ашып білгенін басқаларға үйретуде ойда бар. Алайда мені қазақтың төл өнері, қол өнерін дамытсам дейтін жастардың аздығы қынжылтады дейді шебер. Мира, карикатура шар жанрында қалан термеп жүрген суретшілердің көрмесін тамашылап көрдіңіз бе? Я бірде суретші Дулат Алиевтің қазақтың мақал мәтелдерінің негізінде карикатура жанрында салынған көрмесін тамашалаған месінде. Енді мұндай көрмелер негізінен адамды ойландырады, үйткені олар әрбір суреттің астарында бір белгілі ой салу үшін салады емес па суретті? Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы суретшінің мақсаты адамды ойландыру. Мұнда шар жанры өте қызық. Әсіресе суретші Еркін Нұразхан ағамыздың шығармаларын көріп отырып, езу тартпайтын адам жоқ. Иә, кезінде Еркін ағамызды Мұзафар Әлімбаев шардың королі деп атаған екен. Мінекей. Бүгін Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, белгілі суретші Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінің директорының орынбасары Еркін Нұразхан ағамыз біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Еркін мырза, енді сіздің осы шар жанрында салған суреттеріңізге бір ренжіген адамдар болды ма? Алғаш сол 82 жылдан бастап мен Қазақ әдебиеті газетіне жариялана бастадым. Шерхан Мұртаз ағамыз бас редактор еді. Сол кісіге қатты ұнап осы өнер осыны дамыта бер, жалғастыра бер деп үнемі сұрап, тапсырма беріп, сонымен бүгін алдымен жазушылардан бастадық, өнер адамдары, ғылым қайраткерлер деген сияқты. Біреуге күлгенмен өз суретін көргенде ренжіп қалған адамдар әрине болған шығар, бірақ тура маған енді үйтіп қатты ренжіген адам болған жоқ. Дегенмен енді неше рет айтып еске аламыз, Кәдірбек Сегізбаев деген жазушы ағамыз бірде, ой айналайын бауырым, мынауың достық әзіл емес, қастық әзіл ғой деп айтқан еді. Не болды аға десем, ой анау мені ағаңды қап-қара қып моржадан шыққан мысықтай қылып естіп қойғансың деп сөйтіп бір жағы әзіл деп, сол енді сондай әңгімелер болған. Мына өзі керемет сыншы, жазушылардың арасындағы асқан беделді Асқар Сүлейменов деген ағамыз болды ғой. Ол кісі алғаш өзі ең бірінші шары және Ғабиден Мұстафин, Оралхан Бөкеев, Асқар Сүлейменовке жасадым. Үшеуінің түрі де былай характерный орысша айтқанда халыққа танымал. Содан сонда асекең бір риза болып өзі мына танауын былай иітіп жасап, содан келесі екінші үшінші нөмірлерде шығып жатты суреттер басқа. Асекең кездесіп мен сәлем беріп өзім таныстырдым ғой, мен танымайды ғой жаспыз ол кезде. Сонда мен едім деп едім, ой айналайын деп ана асекең қуанып қолымды алып, мен енді мыстан кемпірге ұқсатып қоймысың, амал қанша ұқсап тұрсақ деп. Содан кейін айтты, былай халыққа көп танымал адамдар жасау керек деп өзінің ақыл кеңестерін берген еді. Сөйтіп сол кісілерге жаңағы қолдауына арқаланып талай суреттер, талай адамдардың жаңағы шаржыларын жасадық, келе жатырмыз енді бұйырған. Енді кейін тіпті бұл өнер мүмкін халыққа ұнады, жаңағы біреуінің арасында біреу әңгімелері жүріп жатқаннан кейін енді мені жаса дегендер деушілер болды. Сол жасалмай жүрген кісілер қайта ренжіп, мені қашан жасайсың деген әңгімелер шықты. Сонда аға, сіз ол кісінің жаңағы шар жанрында ол кісінің суретін салу үшін иә, қалай бұл істі қолға аласыз? Мәселен, ең біріншіден неге мән бересіз? Бет пішініне ма, әлде мінезіне ма, қылығына ма? Осы айтып отырған бәрі кіреді. Бұл енді өзі мына студенттік, тіпті одан да ертерек ана әскер қатарында жүргенде жасай бастаған дүниелер. Енді мына адамдардың өзі сыртқы пішіні әртүрлі ғой. Соның ішіне бір күлкі шақыратын мысалы үшін моменттер болады. Содан кейін оның ішкі мінезі,
Сосын жаңағы өзінің кәсібіне қалай қарайды. Соны жиналып келетті, оны образы шығады. Ішкі мінезі шығады, ішкі портрет шығады. Сонда соның бәрі қосылғанда ұқсайды. Содан кейін енді ол сынды қабылдайтын адам, қабылдайды, қабылдамайтын адамдар мүмкін томсарып қалуы да мүмкін өзін көргенде. Сол мінез, форма жалпы адамға ұқсату керек. Шарыз қандай, қанша созып, жаңағы құлағын қалқайтып, танауын созсаң да, ол адам ұқсау керек. Ол артық бір деталь жабыстырып, адамның намысына тиетін, оны ренжітуге болмайды. Шарш бұл тек әзіл үшін салынатын сурет пе, жоқ әлде бір астарлы ой айтқым келгенде? Негізгі мақсат енді әзіл үшін жалпы. Ал енді бір сыни пікірлерді ішінде болады. Мәселен, кезінде Иосиф Егин деген атақты Мәскеуде шарж суретші болған екен. Сол Михаил Светловты бір анау әдебиетшілер үйіндегі қалам жаңағы кафеде отырғанда мейрамханада ана Егиннің жанында бір әдемі қыз бар екен. Жас кездері ғой енді, соғыстан кейін бе екен. Соны ана Михаил Светлов қатты енді ақын адам ғой. Өзіне тартып бүкіл көңілгейін аударып апты. Соған ренжіп, Егин ананың суретін жаман қып жасай бастайды. Сосын сүйте келетті, ақырайығы танысып, дос боп, сосын Михаил Светловты жақсы жағынан көрсетіп жасап, бір кітап Улыбка Светлова деген кітап шығарады. Сонда ол бұл шаржың ішінде әртүрлі жаңағы болады. Әртүрлі бағытты ұстануға болады. Аға жалпы осы сіз ұстанған бейнер өнерінің бұл бағыты бізде қалай дамуда бүгінгі таңда? Яғни осы бағыттағы өзіңізден өзге тағы да суретшілер бар ма бүгінде? Өзімнен бұрын болған жоқ деп айтуға болмайды. Болған тіпті анау өткен 19-шы ғасырдың өзінде Шоқан Өлеуханов атамыз деген өмірін жас өтсе де, сол кісі мынау Петербургта болған омбыда оқыған адам ғой енді талай. Кезінде мына Пушкин заманынан да қатты дамыған, Лермонтовтар олар да шар жасаған біріне бірі. Содан ол Шоқан атамыз да жасап, шаржылық суреттер жасаған өзіне, достарына. Ал енді кейін мына 20-шы ғасырдың басында бұл карикатура шарж деген мынау қоғамдық формация өзгергенде күшті болады. Мысал үшін Ленин, Сталиндерге олардың жаулары меншевиктер бола ма, ана шетелде қатты үлкен карикатуралар жасаған шарждар, шарждық. Жаңағы сыни тұрғыдан келгенде карикатура болып шығады ол. Енді олардың қоғамдық ойы, жаңағы үкімет бүкіл дүниесін өзгертіп жатыр ғой. Ал енді біздің саяси, совет үкіметіне саяси қарсыластардың шаржын біздің суретшілер жасаған. Біздің деп отырғанымыз советтік суретшілер. Сосын бізді мына 30-шы жылдары келген, бізді газет журналдар шыға бастағанда енді карикатуралық суреттер салған, бірақ шарждық суреттердің болған еді. Мен енді бір орыс суретшілердің фамилияларын ұмытып қалдым. Біздің мына жазушыларға көп суреттер салынған. Мұхтар Әуезов, Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіровтерге шарждық суреттер салынған екен. Кейін соғыстан кейін біз соғыс кезінде бізге көп суретшілер келді Қазақстанға, жаңа жер нетіп эвакуациямен. Соны олардың да көп еңбектері сіңді. Дегенмен біздің қазақ суретшілерінен енді осыны қолға алып жанр деп дамытқандары енді шамалы болды. Енді тиіп қасып салғандар болған шығар. Суретшілер жазушылардың арасынан Қалмұқан Исабаев аған сурет солосы шаржбен айналысқан дейді. Енді ол жекең дейді, ол жас Сүлейменовті салған дейді, мен оны көрмедім доғысыңыз. Сондай суреттер болған екен, бірақ осы енді мен үнемі жасай бергеннен кейін, оны енді кәсіби деңгейге жеткізіп, сосын көрме ұйымдастыру, сосын альбом, екі альбом кітабым шықты, енді сол бірінші мен бастаған шығарым, одан кейін қазір енді бар суретшілер Қазақтан. Ғалым Смағұлов, Нұрлан Тазабеков деген шаржылық жұмыстарды жасап жатыр, енді өзіне де айтқам. Сәл ұқсастығы, ішкі характерін беруде мүмкін әттеген әйлері бар шығады дегенмен жасап келе жатыр. Сол Нұрлан Тазабеков деген суретші бар, Ара журналын жаңа қайталап шығаруға үлес қосып жүрген жігіт. Одан кейін бір тағы бір жас суретшілері атын ұмытып қалдым. Бар болу керек. Енді кім Ибрагим Көбеков деген суретші де жасайды, оның мынау мәнері, стилі бәрі жақсы, бірақ ана кейде сол ана кейіпкерлер рұқсат алмай қалады.
оны оларның қоғамдық жұмысын, не шығармашылығын, оны білуің керек бәрін. Сосын көп оқсыдер көруің керек. Телевизордан көріп, сіз әрі фотоларын көреміз, бірақ... Болмысындағы бір ерекшелікті байқау керек, табиғи бір ерекшелік. Содан кейін жаңа ұқсастықты ұстау керек, ұқсастықтан айырылмау керек. Енді Еркін Мырза, өзіңіз жаңағы өзгеге шарш жасауда енді нақ шеберсіз. Ал сіздің бейнеңізді салып шарш жасаған адамдар болды ма, суретшілер? Енді ондай бола қойған жоқ. Мына өзім жасадым. Үлкен ақын Өттемірден Жарасқан Әбдірашев. Ол өзі лирик ақын болатын. Содан жаңағы эпиграмма жазуды бастады Жұлдыз журналына. Соған маған суреттер сал деп, сұрағанан кейін суреттер жасай бастадым. Жалпы мында тапсырыс бойынша салынған суреттің бәрі сәтті бола бермейді. Ол енді ол өлеңді жақсы біледі, ол кейіпкерін жақсы біледі, мен білмеймін. Даже мен көрмеген адамдар болдым. Ол соны сурет сал дейді, енді оны фотоға қарап жасағанмен ол фото кейде алдамшы болады. Алдамшы болады. Фотода басқа, өмірде басқа адам. Сосын өмірде оның жаңағы мінезін, құлқын білмегеннен кейін не шығармашылығын білмесең, ондыққа тибейді. Соның жасады, сәтті жұмыстар болды, сәтсіз жұмыстар да болды. Бірақ кейін Әзілің жарасы деген кітап шығарды ол кісі, бірінші кітап. Осы эпиграмма жанрында соны екеміз екі автор болып шығамыз деп, кейін бір автор болып кетті Жарасқан өзі. Соған мен өз шаржым жасадым, Жарасқан шаржым, өз шаржым. Сол шаржым қаламмен былай. Сол сәтті шықты ғой деймін. Кейін талай жасадым, өзім онша жақсы шықпады. Әңгіме барысында айтып қалдыңыз, тапсырыспен салған шарждар деп. Жалпы осы бағыттағы суретке тапсырыс қаншалықты көп, я болмаса аз? Жоқ, жалпы мен ол газеттерге жаңағы монитор бола ма, қазақ әдебиеті, кейін кезде мына өсігінде Алматы ақшамына шығып жүр. Кейінгі мынау жаңағы Әзілкеш Парадис әртістердің де суретін салдым. Маған Бәленбайдың суретін салдып айтпайды, бір жақсысы. Өзім айтып қойғам, ол тапсырыспен шықпайды. Енді бір юбилей жаңағы мерейтойларына байланысты болды тапсырыстар. Ол енді бір жақсы білетін адамдарға жақсы шығады. Білмейтін адамдарға қиналып қаласың. Сол мерейтойға байланысты енді былай құттықтау рәуіштегі, енді жақсы мағынадағы шаржылық суреттер жасадық талай. Енді Еркін Мырза, өзіңіз Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайында басшылық қызметтесіз, иә? Осы мұражайда жыл сайын жаз айларында мәдени шаралар өтетінін білеміз. Биылғы жазға жоспарларыңыз қандай? 7 жылдай сол директордың орынбасары болып қызмет істеп келдім. Жуықта енді мағынаны жаңа директорымыз, енді ол кісі 5-6 ай болып қалды. Гүлмира Кенже Болатқызы Шалабаева. Ғылым докторы, өнер танушы, сондай білімді адам. Сол кісі мына бізде былтыр ашылған Әбілхан Қастеев атамыздың музей үйі. Сол іске қосылған. Соған басшылық жасаңыз деп, соған ауыстырды. Қазір соны жұмысты, осы мына бір ай болған жоқ әлі бастап жатырмыз. Енді біз биыл музейдің жұмысына толық араласып отырмын. Бірақ енді бізде биылғы жыл үлкен жақсы даталар бар ғой. Мына ертең енді мына май айында Ұлы Отан соғысындағы жеңісіміздің 70 жылдығы. Сосын мына ассамблеяның, Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығы дейміз. Содан кейін мына Қазақ хандығының 550 жылдығы. Міне үлкен үш датаға үлкен көрмелер ұйымдастырып жатырмыз. Оның үстіне мына юбилей кеше ғана Евгений Сидоркиннің 85 жылдығына, туғанына 85 жылдығына байланысты көрме аштық. Оның алдында кім Борис Пак деген керемет жақсы график суретші болған, біздің Қазақстанның, қазақтың тұрмысын бейнелеген өте шебер суретші еді. Сол кісінің 80 жылдығына байланысты өмірден өткен кісі көрмесі ашылды. Келесі аптада бұйырса Нағымбек Нұрмұхамбетовтің 90 жылдығы болу керек. Соғыс қатысқан ол кісі негізі өмірден өтіп бітті ғой енді. Бірақ халық суретшісі Нағымбек Нұрмұхамбетов ағамыздың біздің музейдегі қордағы жұмыстарынан үлкен көрме ашамыз. Сондай жұмыстардың дайындықтары жүріп жатыр. Жақсы бүкіл экспозициялар, тұрақты экспозицияларды ауыстырдық. Қорда бұрын көрінбеген жұмыстарды шығардық. Осы бір-екі ай болды, әлі тұр. Мынау еңбек тақырыбына байланысты бізде үлкен көрме ашқанбыз. Жезді деген поселкадан Қазақстан бойынша, тіпті Орта Азия бойынша жалғыз музей бар екен, металды қорыту, балқыту ісі деген. Өзі жезіден басталған ғой, Сәтбаевтардың, қаныш атамыздың бастаған жұмыстарының
бүкіл музейде тұрған дүниелерін алып кеп, бірігіп бастағанбыз. Аштық, сол музей, сол көрмеміз өте қызықты болды. Енді ол кісілер жұмыстарын алып кетті, бірақ біздің жұмыстар әлі тұр. Еңбек тақырыбына жазылған тамаша картиналар. Түсінікті. Алға, рахмет, бүгін біздің студиямызға келіп, әсерлі әңгіме құрғаныңызға, алтын уақытыңызды қиғаныңызға, сізге, өзіңізге және шығармашылығыңызға толағай табыстар тілейміз. Рахмет. Сіздерге де рахмет. Сіздерге табыс тілеймін. Рахмет аға, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Ал құрметті көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысы Қызылжар ауданы Шахау ауылында туылған Мәжит Хасенов екінші дүниежүзілік соғыс басталған кезде 32 жастағы жалындап тұрған жігіт болатын. Әкесі Хасен Қасымханұлы 1917 жылы тұтанған революциялық соғысқа қатысып, 1919 жылы ерлікпен қаза болған кезде 10 жастағы алған бала Мәжит ерте сейіп еңбекке ерте араласады. Өмірлік жары Разияны жолықтырып отбасын құрып, зұлмат басталған тұста бір ұл бір қызы бар жігіт ағасы еді. Арғы бабаларынан бері бойында батырлық қасиеті бар Мәжит Хасенұлы да өзі сұранып әскерге барып, Петропавл қаласында жасақталған 314-ші атқыштар дивизиясының құрамында тамыз айында соғысқа аттанады. Мәжит досқа адал туған жердің патриот азаматы болды. Соғыс басталғанға дейін де ел шаруашылығының дамуына зор үлес қосты. Ал неміс басқыншыларына қарсы жорыққа алғашқылардың бірі болып аттанып, әйгілі Ленинград майданында шайқасты. Немістердің соғыс тарихындағы атышулы Тигода және Волхов бекіністерін басып алудағы кескілескен ұрыстарға қатысқан. Осылайша соғыстың алғашқы айларынан от пен оқтың ортасына түскен Мәжит Хасенұлы әйгілі Ленинград қоршауын бұзуға қатысады. Бұл майданда әрбір сүйем жер үшін кескілескен соғыстың болғаны жорық жылдарындағы тарихи шығармалар мен көркем туындылардан білеміз. Міне осындай бір ұрыста ауыр жараланған кейіпкеріміз әскери госпитальға түседі. Емделген соң әскери комиссия бұдан ары соғысуға денсаулығы жарамайды деп елге қайтарған. Алапат соғыстағы ерен ерліктері ескеріліп, капитан Мәжит Хасенұлы Қызыл Жұлдыз, Қызыл Ту, Ленин ордендері және бірнеше жауынгерлік медальдарымен марапатталған. Елге оралған соң ауыр жарақатына қарамастан шаруашылық жұмысына араласып басшы болды. Өмірлік жары Разия апа екеуі 4 ұл 3 қыз тәрбиелеп өсірді. Ауылындағы жетім жесірге жасаған қамқорлығын көзі көргендер әлі күнге құрметпен айтып отырады. Мәжит ағамен көрші тұрдық. Соғысқа дейін де, кейін де шаруашылықтың жұмысын жауапкершілікпен жақсы істеді. Елдің бәріне қамқор болды. Кеудесіндегі зеңбірек жарықшағының жарақаты ауыртқанына қарамастан шаруашылықта басшылық жасады. Соғыс салған жарасы өмірден ерте алып кетсе де, ауылдастары Мәжит ағаны ешқашан ұмытпайды. Әрине, ерен ерлерін елі ешқашан ұмытпақ емес. Оның үстіне артында қалған есті ұрпақтары әкелерінің арманын орындап, аталары Хасен Қасымханұлының да 25 жауынгермен бірге жерленген жерін тауып, басына 16 ай бедерленген ескерткіш орнатқан. Адам ақтармен соғыста қаза тапқанда әкем 10 жаста екен. Кейін өзі де соғысқа қатысып елге оралған соң әжеме айтады екен. Әкем қай жерде жерленді екен тауып басына ескерткіш қойсам деп. Ал әкем соғыстан алған жарақаттарының салдарынан 44 жасында қайтыс болғанда мен 2 жаста ғана едім. Бұл әңгімелерді кейін анамнан естіген соң әкемнің арманы маған ауысты. Мен атамның жерленген бауырластар зиратын тауып әкемнің арманын орындап басына ескерткіш орнаттым. Солтүстік Қазақстан облысы Тайынша ауданы Многосветное ауылының жанындағы 25 қызыл әскер жерленген жерге орнатылған бұл ескерткіш өзінің сәулеттік ерекшелігімен де сол батыр азаматтардың ерлігін одан әрі биіктетіп тұрғандай. Ал екінші дүниежүзілік соғыстың ардагері Мәжит Хасенұлының 100 жылдығы қарсаңында Шахау ауылындағы орталық көшелердің біріне есімі беріліп, мектептің алдына мемориал ескерткіш орнатылған. Міне осы игі істердің бәрінің басында ұйымдастырып жүрген Мәжит Хасенұлының қызы Майра Мәжит қызы бастаған ұрпақтарының ісі батыр бабалар рухын құрметтейтін болашақ жастарға үлгі екені анық. Міне мамыр айының тағы да бір ғажайып таң атты. Мамыр көктемнің соңғы айы. Балалар үшін мамыр айы маңызды оқиғаларға толы. Иә, өйткені балалар бақшасымен қоштасатын бүлдіршіндер мен мектеп бітірушілер үшін оқу мерзімі аяқталды. Алда оларды есею мен өмірдің тағы бір маңызды кезеңдері күтуде. Ал үлкендер жазғы демалысты жоспарлайды. Ендеше бәрімізге де жаңа мақсат міндеттер жүктеген жаңа күн, жаңа ай сәттілік әкелсін. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар, құрметті ағайын.